6-шы сынып информатика пәні 3-шы бөлім Питон тілінде бағдарламалау. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз санды енгізу және шығару. Жалпы бүгінгі тақырыпта санды енгізу және шығару тақырыбын өту кезінде біз input және print деген функциялармен бағдарламалар жұмыс істеу жолдарын үйренеміз. Бұғанға дейін біз өткен тақырыптарымызда бұл екі функциямен жолығыстық және оны қолдандық. Жалпы бізде айнымалы деген ұғым болған, және айнымалыға деректерді енгізу кезінде бізде екі түрлі жағдай қолдандық. Мысалға, бірінші жағдайда, мысалға, айнымалының мәнін біз бірден беріп кеттік. А тең 5, Б тең 71, яғни С тең 4.5 деген сияқты мәліметтерді біз бірден беріп кеттік. Сонымен қатар, инпуттың көмегімен жасадық. Инпут функциясының көмегімен жасағанда біз мәліметтерді қолдан енгіздік. Мысалға, а тең 5 деп қоятын болсақ, бұл біз а айнымалысына 5 деген мәнді меншіктедік. Ал егер де b тең int input деп жазған болсақ, бұл жерде біз b айнымалысының мәнін өзіміз қолдан пернет ақыдан енгіздік. Бірінші жағдайда мәліметті меншіктеп қою айнымалыға ол ешқандай қате емес, дұрыс. Бірақ екінші нұсқа, яғни b айнымалысына мәліметті пернет ақыдан енгізу бағдарламаның универсалды, яғни әмбебап болуының мүмкіншілігін береді. Ол дегеніміз не? Мысалға b айнымалысына кез келген мәнді меншіктеу арқылы біз оның әртүрлі жауаптарын аламыз. Ал а тең 5 болған жағдайда оның тек қана 5 деген бір мәні бар, және ол тек сол айнымалының мәнін қолдану арқылы есептің шешімін береді. Яғни жалпы бағдарламалау кезінде бағдарламаның универсалды болуы көптеген мүмкіншіліктерді туғызады. Сондықтан input арқылы мәліметтің енгізу ол бізге өте тиімді. Бұғанға дейін біздің қолданған input функциясы қарапайым түрде болды. Бұл жерде біз жайғана мәліметті енгіздік. Бүгінгі өтетін тақырыбымызда енгізу функциясының бағдарламада қолданудың бірнеше жолын қарастырайық. Мысалға, b int input деп тұр, бізде бұл жерде егерде бағдарламаны жүктейтін болсақ, орындауға жіберген кезде экранда еш нәрсе пайда болмайды, және қолданушыға кішкене түсініксіз болады, не болу керек екені. Ол үшін мысалға қолданушыға нұсқаулық беріп қоюға болады. Айнымалының мәнін енгіз, немесе санды бер деген сияқты ақпараттарды біз жазып қойсақ болады. Ол үшін не істеуге болады? Бізде мысалға b input деген тұр. Осы жерде біз b айнымалысын мәнін енгіз деп тұрмыз, бірақ та қолданушыға түсінікті ешқандай мәлімет жоқ. Ол үшін input функциясының жақшасының ішіне біз тырнақшаға алып белгілі бір нұсқаулықты жазып қоюымызға болады. Мысалға b тең деп қойсам, бұл жерде қолданушы түсінеді, b тең деп тұр, значит, баған мән беріп деп тұр, иә. Немесе бұл жерде егер де бізге түсініксіз болса, толығымен жазып қоюға болады. Мысалы, b айнымалысына мән енгіз деген. Міне осылай әртүрлі сообщениелерді жазып, яғни нұсқаулықтарды жазу арқылы біз оның жауабын аламыз. Мысалға, бағдарламаны жүктеуге жіберетін болса, міне бізде терезе ашылды. Осы жерде көріп тұрғандарыңыздай b айнымалысына мән бер деп жазып тұр, иә. Значит, бұны оқығаннан кейін қолданушы түсінеді, не істеу керек екенін, сәйкесінше мән береді, және ары қарай есебіміз шығады. Әзірге біздің есебіміз ешқандай жауап бермейді, өйткені бұл жерде мәнді енгізуден басқа ешқандай біз команда бермедік, яғни кодымыз жоқ, сондықтан әзірге тек енгізуді ұйымдастырдық. Бұл біз тек қана b айнымалысына бір ғана мәнді беруді қарастырдық. Бұдан басқа инпутты қолдану кезінде әртүрлі амалдар жасауға болады. Егер де біз жолды тізімге түрлендіргіміз келсе, split деген әдіс бар, сол әдісті қолдануға болады. Яғни, егер де біз енгізетін тізімнің арасында не қойғымыз келеді, соны біз жақшаға алып көрсетіп қойсақ болады. Мысалға, біз егер де бос орын арқылы жазатын болсақ, бос орын, тире арқылы жазатын болсақ, яғни сызықша арқылы жазатын болсақ, сызықша деген сияқты оның бәрін көрсетуімізге болады. Мысалға, біз келесі айнымалыны ұйымдастырайық. К тең болсын, input бұл жерде input функциясын ашып жаптық, және нүктеден кейін split әдісін жазамыз. Сплит әдісі не істейді? Біздің енгізетін мәліметтерімізді тізімге айналдырады.
Және қазір результаты қайта шығу үшін мен бұл жерде print қаны қолданып кетейін. Яғни бірден кодты жазып кеттім. Толығымен өйткені мен енгізген мәліметтерді қайтадан экранға шығаруды ұйғарамын. Бұдан кейін мен әзірге split функциясының әдісін жазғаннан кейін жақшаны аштым және жаптым, яғни еш нәрсе көрсетпедім. Бұл жерде мәліметтерді енгізу барысында мәліметтер тізім ретінде енеді. Біз бұрыннан тізімнің не екенін білеміз, иә? Олай болса қараңыздар. Так, бірінші қатардың жауабы шығып тұр. Әзірге бұны 45 деп мән бере салайын. Келесі қараңыздар. Байнамалысына мән бердің астында менде курсор тұр, бірақ еш нәрсе шықпады. Өйткені мен K input-тың ішінде міне мына жерге жақшаның ішіне ешқандай нұсқаулық көрсетпедім. Бірақ мен өзіміз айтып өткендей, K тең input дедім және split деп оны тізімге айналдырамыз деп айттым. Олай болса, мен бұл жерде тізімімді беремін және print-ка оны экранға шығарып беру керек. Олай болса, мәндерді енгізейік. Мен бос орын қалдырғандықтан міне осылай сандарды беремін. Кез келген, енді Enter-ді басатын болсам, мен K-ға мәндерді бердім тізім ретінде және ол маған оны шығарып беру керек. Олай болса, Enter-ді басқанда мені көретінімізде әр қайсысы жеке-жеке бізде тізімнің элементтері болып тұр. Яғни 1, 2, 3, 4 деп бізде әр элементіміз жеке тырнақша қалып тұр. Неге? Өйткені input бізде деректерді енгізу кезінде, егер де оның алдына типін анықтамасақ, яғни ол автоматты түрде жолдық типке жатады. Яғни input-тың өзін қолданған кезде input функциясы деректерді жолдық типке жатқызады. Бізде егер де осы сан бізде нақты сан, немесе бүтін сан, немесе тағы да басқа тип болатын көрсетсек, ол жағдайда ол бізде сол типке жатады. Мысалға мен бұда көрсетіп қойдым. Енгізілген дерек int-қа айналу керек, яғни бүтін сан болу керек. Мен сәйкесінше 45 енгіздім, бірақ оны машина input-та бірінші жолдық мәлімет ретінде қабылдайды. Кейін мынаның алдында int тұрғандықтан ол 45-ті, яғни жолдық типті мәліметті бүтін санға айналдырады. Ал екінші жағдайда бізде ондай жоқ, сондықтан оның бәрі жолдық деп сәйкесінше міне бізде ол тізімді осылай шығарып береді. Ал енді біз екінші жағдайды қарастырайық. Бірінші жол маған қажет емес, сондықтан бұны комментарийге ала тұрамын. Содан кейін мен былай айтқан болатын, иә, егер де сплиттің ішіне қандай енгізілген мәліметтердің ортасында қандай символды қолданғым келеді, оны мен сплитті жақшаның ішіне көрсетіп кетемін. Яғни тырнақшаны ашамын, оның ішіне тире, яғни сызықша арқылы жазатынымды көрсетемін. Содан кейін орындауға жіберемін. Бұл жағдайда мен енгізген мәліметтердің ортасында мен осы символды қолданамын. Мысалға 3 дедім, 4 дедім, 5 дедім, 6 дедім. Яғни осылай мәліметтерді енгіздім. Бұл бағдарлама менде тізбекті түсініп тұр. Өйткені мен айттым, 3-тен кейін мен тире қоямын, 4-тен кейін тире. Яғни осы енгізілетін деректердің арасында менде сызықша болатынын көрсеттім. Егер де мен Enter-ді басатын болсам, менде менің тізімімді қайтадан ол шығарып тұр. Яғни 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3 деп жеке-жеке әр элементті, яғни тізбектің элементтері ретінде шығарып тұр. Сонымен біз айнымалыны ұйымдастырып және оны тізім ретінде енгізуді үйрендік. Көріп тұрғандарыңыздай мен айтып өттім, иә, бұл жерде бізде input-тағы барлық мәліметтер жолдық деп болады. Сәйкесінше мініп тізімге бізде барлығын жолдық деп ретінде, яғни символ ретінде көрсетіп тұр. Жалпы Python-да сандарды вот мен сандар ретінде берілген, былай қарасақ 3 4 5 6 деген сияқты. Бұл сандарды енгізгенде Python сандардың тізімін оқып отырып, оны бірден бүтін санға түрлендіру үшін бұл жерде, яғни жаңағы біздің кодымызға мына жердегі map деген функцияны қолдану керек. Яғни ол қалай жазылады? Map-ты қолдану үшін біз міне k деген жерде айнымалысының меншіктеп жатырмыз. Яғни бұл жерде мен input арқылы енгіземін деп көрсеттім. Міне осы input-тың алдында map деп біз жазсақ болады. Және одан кейін жақша ашылады да мен үтір арқылы типті көрсетемін. Яғни бұның типі int болады деймін. Содан кейін input деп көрсетемін. Соңынан map-тың жақшасын жабамын. Яғни жаңағы алған кодымызға біз толықтырып map int-ті қостық. Енді мен мына жерде шығару функциясын ұйымдастырайын.
print card деп қана тұр. Мен бұл жерде print card-ның алдына list деген сөз жазамын. Нені білдіреді list? List дегеніміз тізімді білдіреді. Олай болса, мен list card деген кезде ол K-ны, яғни K-ға енгізілген мәндерді тізім ретінде шығар деп тұр. Олай болса, орындауға жіберіп көрейік. Міне, менде терезе ашылды, осы жерде мәліметтерді енгіземін. Мысалға, 1 дедім, 4 дедім, 5 дедім, 6 дедім, 8 дедім. Бұл менде тізімнің элементтері. Және сәйкесінше мен бұны сандық символдармен бердім. Мэпті қолдану арқылы бағдарлама бұны сандарға айналдыру керек, яғни жоғарыдағыдай тырнақшаларға алмай, бірден сан ретінде шығарды. Олай болса, мені бізде 1, 3, 5, 8, 9 деп, ешқандай да тырнақшаға алынбай, яғни жолдық деп емес, сандар ретінде сандардың тізімін маған шығарып тұр. Міне осылай input енгізу функциясын әртүрлі амалдар қолдануға болады. Келесі функциямыз бұл print функциясы. Яғни print функциясы деректерді экран бетіне шығарады, немесе файлға жол ретінде жазады. Яғни print функциясының өзінің толық синтаксисі қалай жазылу қажет. Ол үшін біз printті жазамыз, яғни бұл функциямен біз бұрынғы өткен сабақтарда да жолығыстық, жақшаны ашып, тырнақшаның ішінде онда мәліметтерді жазуға болады. Әзірге мен бағдарламада тек латын әріптерін қолдану арқылы қазақша сөздерді жазамын. Басуға арналған жол. Тырнақшамды жабамын, өтір белгісін қоямын, содан кейін сеп, тең, тырнақшаны ашып жамамын, өтір, end сөзін жазамын, және тең, тырнақшаның ішінде slash n. Яғни обратный slash дейді, кері slash соны саламын, содан кейін n әрпі және тырнақшамызды жабамыз, соңынан жақшамызды жабамыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай, бұл бізде басуға арналған жол, set, end деген 4-3 параметрден тұратын print функциясы. Бұл жерде жалпы print функциясының толық синтаксисін бердім. Енді әрқайсына тоқтайтын болсақ, не орындайды? Бірінші тырнақшаның ішінде, яғни басуға арналған жол деген мәтін экранға шығатын жол. Яғни біз бағдарламаны орындауға жіберген кезде осы мәтін ешбір өзгеріссіз экранға шығады. Содан кейін set тең дегенде бұл жерде не орындалады? Яғни айнымалылардың арасын ажырататын символдарды көрсетеді. Негізі жалпы келісім бойынша бос орын, яғни мысалға 5, 6 деп немесе 47, 7 деген сияқты сандарды жазғанда ол келісім бойынша бос орын болады. Ал егерде бұл жерге сіз сызықша тағы басқа бір символ арқылы бөліп жазыңыз келсе, онда осы ортаға сіз өзіңіздің символыңызды жазуға тиіссіз. Содан кейін соңында үшінші тұрған бұл end. Endта бұл біз тырнақшаның ішіне slash end жазып қойдық. Яғни бұл нені білдіреді? Жолды қандай символмен аяқтау екенін көрсетеді. Яғни бұл жерге біз нүкте қойсақ, нүкте тағысын тағып кез келген символ. Бұл жерде нақты қазір end және тен тырнақшаның ішіне slash n тұрған кезде, яғни осы әдіспен аяқтайтын болса жолды, онда жол келесі қатарға өтумен аяқталады. Яғни мәліметтер шыққан соң курсор келесі жолға міне. Курсор деген мынау мерцатеп тұрған таяқшая осы жаңа жолға өтеді. Яғни осылай біз көрсететін болсақ, бұл әдіспен жазатын болсақ принтті, онда курсорды жаңа жолға ауыстыруды білдіреді. Жалпы print функциясын бағдарлама қолданудың бірнеше жолы бар. Арнайы мысалдарды жазып көрейік. Мысалға бізде екі айнымал болсын. Бұл айнымалардың мәндерін мен пернетақтадан беремін. Сондықтан бұл жерде input-ты қолданамын. Және сәйкесінше int input. Енді print функциясын ұйымдастырайық. Бұл жерде не істейміз? Print-ка, помен қаның көбейтіндісін экранға шығар дейін, яғни екеуіне берілген мәндерді көбейтеді. Және оның нәтижесін шығарады. Содан кейін екінші амалда па-ға қаны қос дейін, яғни па мен қа айнымалыларының мәндерін бір-біріне қосып, нәтижесін экранға шығарады. Дәл солай азайтуды орындайын, яғни үш амалды орындайды. Және нәтижелерін экранға шығарады. Содан кейін мен келесі жолда сеп деймін,
Және септағы тырнақшаның ішіне мынандай символдарды жазамын. Кішілік белгісі, екі теңдік белгісі және үлкен белгісі. Тырнақшамды жабамын. Бұл жерде бағдарлама нені орындайды? Бұл жерде әр нәтиженің арасына осы символды шығар деп бердім. Алдымен барлық мысалдарды бірден жазып аламын. Яғни менде 3 мысал болады. Бірден шешімдерін шығарып, содан кейін талдаймыз. Олай болса, К мен П-ны қайтадан ұйымдастырып, келесі кодтарымызды жазып аламыз. Міне мен барлық мысалдарды жаздым. Бірінші мысалда П және К анималардың мәндерін енгіземін. Және print, яғни шығару функциясын бір жолда ұйымдастырдым. Екінші мысалда екі жолда ұйымдастырдым. Үшінші мысалда екі жолға ұйымдастырдым. Бірақ бірінші n-тенген слэшан қойдым. Яғни бұл жерде тырнақшаның ішінде жаңа жолға өту командасы бар. Келесінде сәйкесінше s және үшлік белгісі бар. Енді бағдарламамызды орындауға жіберіп көрейік. Олай болса, анималардың мәнін береміз. Міне менде септа жазылғандай әр символ нәтижеден соң жазылған. Яғни пға қаны көбеткен 125, одан кейін септің ішіндегі символ жазылған, пға қаны қосып нәтижетін шығарған, септің ортасындағы символды шығарған, содан кейін пұдан қаны азайтып, оның нәтижесін шығарған. Бұл бірінші мысал бойынша. Екінші мысалға мәндер берейік. Олай болса 20 және 30. Enter-ді басамыз. 50-600S үшлеп белгісі. Бұл нені білдіреді? End-ті мен бос орын тастадым, яғни бірінші результат шығар дедім, және бос орын тастадым. Сәйкесінше бос орын. Және пға қаны көбейт дедім, одан кейін end-тағы символ шығарды. Солай сәйкесінше 600S және үшлеп белгісі. Помен қаның мәндерін енгіздік. Міне сәйкесінше 50 және 600. 50-ден кейін 600 жаңа жолда, неге өткені end бізде слышанмен аяқталып тұр. Сәйкесінше бізде кодымызда келесі жолға жауап шығады. Өткен тақырыпты бекіту үшін тәжірибелік жұмыстар орындап көрейік. Бізде тапсырма берілген. Дидар 4-ші сыныпта оқиды. Дидарға математика сабағында үйде 4 амалмен қосу, азайту, көбейту, бөлу орындалатын тапсырмалар берілді. Дидардың ағасы немесе әпкесі ретінде математикалық тапсырмаларды бағдарламалау тілінде орындауға көмектесті. Есептерді математикадағы жазылу ережесімен экранға шығар. Мысал берілген, бізде міне арифметикалық 4 амал қолданған. Бұл жерде математикалық амалдар, яғни қосу, азайту, көбейтуді нүктемен берген және бөлу. Осы мысал арқылы бізде нәтижеміз мына түрде болу керек. Экранға шығатын мәлімет осындай болу керек. Жалпы есептің бағдарламасын құрастырғанда енгізілген жолдардың ішінен сандарды ажыратып алу үшін input функциясына split және оларды бүтін санға айналдыруға арналған map әдістерін қолдану керек. Есептерді математикадағы жазылу ережесімен экранға жеке жолдарға шығару үшін end/n әдісін қолданамыз. Тапсырмаға сәйкес бізде 4 амал берілген, яғни математикалық 4 амалды орындау үшін 2 мәннен береміз. Яғни 2 мәнді қосу, азайту, көбейту және бөлу. Сәйкесінше бізде 8 айнымал болады. Айнымаларды ұйымдастырып аламыз. Содан кейін біз әрі қарай амалдардың орындап нәтижесін экранға шығарамыз. Міне бізде есебімізді шешу үшін осылай код жазылады. Яғни К және П айнымалысы қосу амалына, сәйкесінше MH азайту, TH көбейту және CD бұл бөлу амалына арналған. Көріп тұрғандарыңыздай, map ұйымдастырылған, сонымен қатар split әдісі қолданылған. Және әр мәндердің арасында қандай символ қолданылатын split-ті жақшаның ішіне көрсетіп кеткенбіз. Сәйкесінше шығару, яғни осы 4 амалды экранға шығару керек. Олай болса print-ті қолдандық. Бұл жерде K-ның мәнін аламыз, және қосу символын шығарамыз. П-ның мәнін аламыз, және тең символын шығарамыз. Содан кейін екі санның қосындысын нәтижесін шығару керекпіз. Соңында келесі жауап екінші жолға шығу үшін, яғни жаңа жолдан жазу үшін end-n-мен аяқтаймыз. Сәйкесінше үш жол осы end-n-мен аяқталады. Төртінші жолда қажеті жоқ, өйткені бұл соңғы жауап, яғни бұдан кейін бізде жауап жоқ. Олай болса бағдарламамызды орындауға жібереміз. Міне бізде тереземіз ашылды, бұл жерде мәндерді енгізейік.
сәйкес мәндерді енгізгенде біздің жауабымыз мысалдағыдай болуға тиіс. 659 және 985 сандары берілген. 659 және ортасында қосуды жазамыз деп көрсеттік. Содан кейін 985 деп береміз. Бұл бізде бірінші амал. Келесі амалда бізде 654 саны және ортасында сызықша, яғни одан кейін 586 саны. Біз екінші амалды орындадық. Үшінші амалда көбейту бұл бізде 556. Және соңғысы 200/25. Мен 4 амалды орындадық. Енді Enter батырмасын басатын болсақ, нәтижедегідей сәйкесінше жауаптар алуымыз қажет. Міне көріп тұрғандарыңыздай, барлық біздің жауаптарымыз көк түспен берілген, ол біздің нәтижемізбен бірдей. Келесі мысалға өтетін болсақ, яғни тәжірибелік тапсырмада input және print функцияларының қолдануына талдау жасады еді, біз талдауды жасадық. Және төмендегі өрнектерді орындау үшін бағдарлама қарастырамыз еді. Бірінші және екінші өрнек берілген, осы өрнекті орындайтын бағдарлама қарастыруымыз керек. Бағдарлама құрмас бұрын алдымен талдап алайық. Бұл жерде 4 мән берілген және олардың арасында көбейту белгісі бар. Бұларды тетіктерін шығарамыз. Яғни өрнектерді орындайтын. Сәйкесінше жоғарыдағы тапсырма сияқты, бұл да принт арқылы экранға шығу керек. Және екіншіде барлығының ортасында қосу амалы берілген. Олай болса, қосуды қолданамыз. Біз бағдарламамызды келесі ретпен орындасақ болады. Яғни мына жерде кейбір айнымалыларды көбейтеміз. Яғни M мен H-ті қоссақ болады, яғни 4 мән сәйкесінше осы болады. Және бұл жерде жұлдызшаға алмастырамыз. Содан кейін TH-тің қасында S дейді қоссақ болады. Бұл екі айнымалы бізде қосу үшін қолданылады. Және қажет емес артық жолдарды өшіріп тастаймыз. Содан кейін принтті ұйымдастырамыз. Принтте бізде екі жолдан тұрады. Бірінші жолымызда толық мәліметтерді өзгертеміз бұл жерде. Сонымен қатар end-пен аяқтап және бір жолды алып тастаймыз. Бізде P мен K бар. Бұларды көбейту керек, олай болса көбейту белгісін қоямыз. Сәйкесінше бұл бізде қайталанады, сондықтан мен көшірмесін алып әрқайсының ортасына жазамын. Міне осы орындалады. Осыдан кейін қайтадан M-нің мәні шығу керек, бүтір қоямын. Жұлдызша болады, содан кейін H-тің мәнін шығарамын. Тең және мына жерде барлығын көбейтіп жазамын. K көбейтілген M, көбейтілген H. Бұл дегеніміз осылардың көбейтіндісінің нәтижесін экранға шығарады. Келесі де бізде қосу амалын қолданамыз. Бұл жерде де мен қосуды көшіріп аламын. H-тан кейін қосу амалы, содан кейін менде C және қосу дейді. Үтірлерді ұмытпаймыз, сәйкесінше барлық жазуды реттейміз. Міне мына жерде бізде әрі қарай қосу орындалады, яғни қосындыларының нәтижесін шығару керек. Олай болса қосу C, қосу D. Бұл жерде end керек емес. Жақшамызды жауапты ұмытпаймыз. Орындауға жіберіп көрейік. Енді деректерімізді енгізейік. Олай болса 352 көбейтілген 985, көбейтілген 25, көбейтілген 3-ке. Бұл бірінші жолдың мәліметтері. Екінші жолда 367, қосылған 1206, қосылған 215554, қосылған 6957, қосылған 628. Міне сәйкесінше жауаптарымызды алдық. Яғни, екінші тапсырманың жауабы және коды осы түрде болады.